Assalamu alaikum, Nahmedan ki tamajbin dostlar. Assalamu alaikum, ekran aldı ki körümen dostlar. Körüvatınınla yeni hava programısı. Mən riyasetçi dostlarla Tahir Tursun. Mən yeni riyasetçi dostlarla Güzel Nur Tursun. Ondan olsa aldı bilen biz bahalıkçı ustazlarımızın tanıştırıp çıkaylı. Buludu. Atarlık Narsçı kompozitör senet tatbikatçısı Abdüz Rahim Akal efendim karşılamayız. Karşılamayız. Narsçı Dilşat Raydin efendim karşılamayız. Karşılamayız. Aspirant Emragül Abdülkadir Muallim karşılamayız. Karşılamayız. Vakit namay programımızı resmi başlayıp etken olsak programımızın birinci basıkçı bizden Narsçımız. Sula keldi toğaz ile Allah Zil alma yıkayıp keldi söz ile Allah Zil alma yıkayıp keldi söz ile Allah Kuma göz bilen yürsemey körelmedi Allah yey Yıraplarla ilip giyeteye Kuma göz bilen yürsemey Körelmedi Allah yey Iraklarga ilip giyeteye İran kirli Allah Irak Irak çöller gey Güller niyete sem Kuma gözlük şu yar Irak Irak küller gey güller niyetesem Kuma gözlük şu yarımga könlüm niye besem Aşı bağda çimende yey oynasam külsem ey Düşmelerim bizde bir peyran kılın Şu bağda çimende yey Oynasam külsem ey Düşmelerim bizde bir peyran kılın Yar vesliğe yetken de Bulay pervane Sen yarım diyen ayrılsam Bulay divane Yar vesliğe yetken de yey Bulay pervane Sen yarım diyen ayrılsam Taşlısa külgeye Şunda minim Öter günüm Yıllap sersane Muhabbet şkimini Taşlısa külgeye Şunda minim Öter günüm Yıllap sersane Muhabbet şkimini Taşlısa külgeye Şunda minem öter günüm yığlap sersane Şunda minem öter günüm yığlap sersane Assalamu aleyküm assalam Programımız hoş geldiniz Rahmet Nindeyi çağırır mısınız ne? İsmim Paksat Erşat
Paksat Ekşat. Karşalımız Paksat. Karşalımız. Özünüzü bir konuşturup ötemsiz. Esselamu aleyküm, tamaşıbullah. İkran aldırık ki, körümelle. Hem olanın keşlikli hayırlık olsun. Pidak Üniversitesi müzik mağrıp kesbütüki Paksat Ekşat'ın hem olanı otluk salam. Paksat, ne kesbüt okuyacağız? Müzik mağrıp da. Müzik mağrıp kesbüt okuyacağız. Fıtay dedi mi? Bu yıl pütüdü kuda. Bu yıl pütüdü, 6. ayda. 6. ayda. Pütürüşk tayarlıkla pütü boğandı. Pütü kaldı. Yakış yoktu. Yurtunuz çoğum ise? Yurtum Karmaydın. Karmaydın? Programımızda naiti yakış kadem tesir okusuz naiti. Esil nakşıdın birini destek kümüş bizden nakşımız basmış oda bizgi soğuk pütüğünüz onda olsa. Kanda bir maksatıyla katışıp kaldınız programımızda? Minan bu program katıştaki maksatım. Мен кичик вактымды башлап музыка, нақш музыка. Фасыга интан кызыккаттым. Шу кызыкчылатып белли себебиден. Имтан бери педагог университетке өтүп калдым, ал мектепке. Шуну менен шу баскычлар жерде. Барсыңсан кылдык шу калдымы я? Я. Шу кызыкчылатып белден мушу үземнин талантымды бир жарый кылдырып бакай деген максат менен мушу техника келдим бүгүн. Найт яхшы кыпсыз, ишларыңызга уктук тилейбиз. Унда болса, Нава сахнамызга катыштым бурун, башка бир программаларга яки башка сахналарга чыгып, мушу алайлыгыңызды жарый кылдырып баканмы, кылдырып бакмаганмы? Менин тунжу сахнага чыгышым. Тунжу сахнага чыгышыңыз Навага. Навага. Яхшы, яхшы, яхшы. Навага келгениңиз үчүн да яхшы болду. Бу кадамны Навадан башласаңыз, кийинки сахнаңыз тагын парлап болуп кетеди. Азыр мыш Нава программа катнашып, жылдык чемпион болгон, Навадылыгы мушу кыйкластырыбыз тонуп кеткен майыр азыр авиабиялаарга тойлорго таклиф болуп, ресторанларга таклиф болуп, жыгып болуп кетти. Машина болдум жыгып болуп кетти ула. Шуңа анда сиз катнашып кайткандан кийин Амал баамды сиздин аттык жылдыз болуш керек деп биз үмүт кылабыз. Ар бир майырыбызны биз шунда мадат беребиз эмде. Мушу Нава сахнасына катнашып кайткандан кийин мо сиздинки токтоп калмай даамлык катнашып турушуңузду үмүт кылабыз экен. Нахшаны шундай чыгарып кетпедиңиз үчүн. Рахмат. Этпеген нахшаңыз көптөн көп рахмат. Сиздинки кийинки баскычыбызга мааракетип өтүп кетсеңиз үчүн дагы үмүт кылабыз. Рахмат. Рахмат. Мына болса биздин биринчи баскычтыкы биринчи номерлик майырыбыз мо өзүнүн нахшасын айтып болду. Мына болса экинчи номерлик майырыбызды сахнага таклиф кылабыз. Рахмат. Рахмат. Аманым бұлна қылалмыдым Көңіл бәрдің башқа бірісіге Өзгілерге мән күйелмедім Sen söyledin sen başka birisini Başka seni ben sevmedim Yürüdüm kimlerden Korktum ya ben sürelmedim Kıymışken yüzünü aldaş Ben özümü aldı yalmadım
Körü taşlıydın mı ki? Olamadın sen kütkününde. Ağzı karnın süygünge ebed. Vaktlik bolgun nefsidin diye. Ağzı karnın süygünge ebed. Programımız hoş geldiniz. Rahmat. İsminiz? Assalamu alaykum. Nahmeydan ko'rmalarim shundoqlar televizor ekran oldiki tomoshabinlar. Men Maralbeshdan kelgan 2-chi nomorliq mayir Obul Davlat Rashid. Bo'lgan. Hoş geldiniz programımızga. Maralbeshda, ha? Ha. Maralbeshda biroz ish qilamsiz yoki? Men odatda shu Urumchida o'sha yakka tijorat bilan shug'ullanaman. Masalan, qanday tijorat bilan? Ichkaridagi zavodlardan shu uyga asilgan parda. Perde. Perdeni şu yurt tarafındaki xeridalarga parça satılan xeridalarga mal yetkizib berdim. Siz ichki ülkelerdeki korxonalar bilan şu yurtlardaki dukanın o'tirishidagi vakolatchilik uchrashuv bo'ldi ekanda. Qandoq bir arzu armoning turtkisida nava sahnasiga qalam tashlab qoldingiz? Bizning hech qanday mukofot orqasidagi perde bilan ta'minlaymizda mukofot yo'q undan mukofot. Yo'q. Endi men o'zim odatda ishni sirtqi yozuvchiliklar bilan Naqsh ijodiyatlar bilan shug'ullanaman. Yozuvchilik deganda masalan bog'oq yozamsiz kitobmi? Naqsh tekst yozaman, she'r yozaman. Naqsh tekst yozasiz. Ha, to'g'ri. O'zim yozgan, o'zim ijodiyat qilgan. Naqshlarni bir mushlarga taqdim etib, mushu barlig ustozlarningki menga bo'lgan bahosini bir anglab berish maqsadida mushu o'zimning ijodiyatimni olib keldim. Gapingizdan qaraganda ham hozir sizning hozir aytgan naqsha ijodiyat. Tekst muziksi o'zimning ijodiyatim. Tekste, muziksi sizden icat ettiniz. Lekin bu naqsha xeli boldi bu deyme? 3 yıl boldi. 3 yıl boldi, ha? İcat ettiniz ne? Ağaç gelgin azgın köptün köp. Rahmet. Ondan başka icat etsem bağ mı? Ha, bağ. Bunun ikinci baskışlarda. Bunun ikinci baskışlarda ötüp kalsınız. Nava'da. Bizge çıraylık naqsiranızı soğuk alasız. Doğru. Ondan sonra Nava programımızda katlaşırsınız. Bunu da burun. Şu başka sahnelerde özünüzden alaylıkına bir köstü bakan mı kanda? Hem de dostlarımın ki senet konsertleri, yana şu İpek Yolu Sadası programımızda üzerimden icadiyetimle elip çıkan. İpek Yolu Sadası katlaştınız? Katlaştım, ha. Ha, yakışıktı. İpek Yolu Sadası olsun, ya ki Nava programımız olsun, hemisi, bizden Uyghur'un iki sahnesi, öz kıyımdaşlarımızın sahnesi, Meylikayız programına erişip, mayırlarımız yakışı alaylıkını cari kıldır, alasa, netice erişelese biz için ki onumuzun elbette hoş bulumuz. Rahmet. Oludu, rahmet sizin. Oludu, rahmet. Aramağa sözünüz. Әнде 3-нче номерлык майырбыз безгә кандай исел сөйгәтләрне алып келдек ин. Берлек таңла пакайлы. Әне, мәрхәмәт. Ярымның яры булса, дустымның гүле булса. Ярымның яры булса, дустымның гүле булса. Яр белән тепиш канда, ярай. Таңатмас кичә булса. Gülzare, günle faydıma Yarın kılıdu karam, sumbul saçını taram Yarın kılıdu karam, sumbul saçını taram Ne yargane ne kılgan, ayarey Göz bilen karam, şerlerimde gülzarey Şerlerimde gülzarey, gülle kaydı bak Müzik
kırmızam hoş gelir Onar midi Sen yolun ben sen yüreklerin yanar midi Sen kırmızam hoş gelir Onar midi Sen yolun ben sen yüreklerin yanar midi Özünüzü bir tanıştırıp ötem siz. Assalamu aleyküm, hürmetli bağlıcı ustazlar. Nava programsını nakmaydanını körülken şundakla, ekranlarını körülken aziz karındaşlar. Ben Kumul Diyar'ın kegen, üçün numarlık mahir Ferukcan Ahmet'ten. Her kası uzağa, otu salam, Ali ekranlar basın. Rahmet. Şükür siz Ferukcan, şu etkan nakşınızı karabılı, çok mu cübala Kumul Diyar'ın geldiği de koyduk antım. Kiyin işi de la. He, kiyimlerim için de çıraylık. Ferukcan emse, Qanday bir kasblar bilan shug'ullanasiz? Tafsilliroq tanishib o'tilayapti. Men mushu 9-chi oydan boshlab Shinjan san'at institutining rejissorlik kasbiga o'tdim. Rejissorlik kasbiga? Ha. Endi rejissorlik kasbida o'qigan bilan lekin mushu naqshiga bo'lgan nisbatligim bo'lganligi uchun endi mushu saniga kelib o'zimni bir sinab yoqish, shundoq ham mushu bog'lovchi ustozlarimning fikrini o'qish maqsadi kelib qoldim. Ha, yaxshi bo'pti. Rejissorlik kasbiga bo'lgan qiziqishingiz naqsh kasbiga bo'lgan qiziqishingizdan yuqoriroq turdi ekanda. Ha, shaxsan bo'ldi. Nima uchun ham rejissorlik kasbini tanlab qoldingiz? Yaxshi ko'rganligingiz uchunmi yoki boshqa bir sabab bormi? Endi dahshat kinolarni ishlatay deb tanlab oldingizmi? Ha, u yerim bor. Ha. Endi rejissorlikka qiziqib qoldim-chi. Ha-ha. Shu kinolarni ko'rgandan keyin, masalan, undoq MTV'da undoq endi. Mashinani ko'rgandan keyin men mashinadan narsani ishlab baqsam, deb endi bu naqshini, endi naqshini o'zim erishman naqsh etishga. Endi rejissorlik kasb bilan menimcha bo'lsa naqshi nimasi, naqsh kasbi o'rtoqlik ega. Masalan, endi bir naqshini endi shuna MTV'sini ishlamoqchi bo'lsak, endi o'qiyotgan azizlik kasbim Dal maskildi aşağıda. Minatçı şu ifade etmek istiyorum. Mezmuğa tekrar çok küçük kılı buludu. Doğru doğru. Daha o nakşedin haberimiz boğandı ki elbette. Minatçı rejissorluk kesbi boğandı ki bu köpkırlık bir alaylıkın talep olan kesbi. Ben rejissorluk kesbi okumağını bilen çok bir universal sapanı. Mesela yazıkçılık kıtlarım buluş gerek. Nakşi it alaydıgan, uslu oynay alaydıgan, ıskıpcık işlerini kıl alaydıgan bu kese. Tekim yakşı da böyleyim ya bir müşkin olan işleşiyorsun ya ki filmde işleşiyorsun. Tekim köp faydası var. Siz hem de 9. ay geldim dediniz ya. Siz Kesip çıktınız mı çıktınız mı? Ya hazır tayarlık bölümünde. Tayarlıkta okuvatı siz. Kansızlığı günü okuvatı siz. Şimdi hoşuma. Ondan sonra muhabbetli kesip çıkışınız mı ümit kılımız. Rahmet. Kesip çıkıp tekrar bir günü. Rahmet. Yakışı bir reis sorumuzdan bu geçişiniz mi ümit kılımız. Rahmet. Bizden nakşımız bu asıçıdaki üçüncü numaralık mayırımız mı özünün nakşını eğitip ötü. Ondan sonra kızgın alkışla ölen. Tördüncü numaralık mayırımızın sehnemizgi teklif kılımız. Merhaba. Rahmet. Yondurgun dilinga bilim şamını Hayatın yolunda izliqmaydı sen Velikin bilimge erişmek müşkül Yılı da kuduklar kazmak mısali Keçede kürüngen mutla ira Lekin yetmekning bordur o
zamanı. Melekte kanatsız çalmaydı kuş. Tuprakta nur kürmeyi sevmez ki ya. İnsanla bilim nur bilen kanattı. El koynu tuprak emken asmaz. Yandırdın dilinge bilim şamını. Hayatın yoluna izlikmaydı sen. Velikin bilimge erişmek müşkül. Yine de kuduklar kalkmak mısali. Gitide kürüngen mutla ira. Velikin yetmekten bardur amane. Felekte kanatsız çalmaydı kuş. Tuprakta nur kürmeyi sevmez ki ya. İnsanla bilim nur bilen kanattır. El koydu tuprak emken asman. Bilim yaşlık ne tigisen ilim bilimge. Yaşarsan bir ömür menlik eber. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Karışalımız. Programımıza da hoş geldiniz. İsmanınız ne mi ki? Ne demek çakırınız? İsmim Murad Abdüsselam. Ağaç diyardan geldim. Ağaç diyardan geldiniz. Tas çoğun yedin köp sizde. Şuna sal avazını kısayıp itiğen nakşeyi topsuz bana. Onaktan Nava sahnemizde kandak arzu ormanlarından törp kisir geldiniz. Nava sahnesine aldı böyle üzümlü bir sınav pekiş. Hem ustazların təlim ilişmek istedik geldim. Programımız katını işittim burun. Başka yerde sınav bakkam özünüz ne? Sınav bakkam. Ne de? Küçük tüptük olsun mu, nakış kesik ötküsü bakkan. Özünüzden ki. Atış ötküsü gelme örümcüdü mü? Kulcuda. Ben kulcuda okuyan 3 yıl. Benden başka mekteplerde çok küçük faaliyetler katlaşkan. Kulcuda kaysi mektepte okuyandınız? Kulcu Süfen mektepte. Kulcu pedagogik institutu. Küçük de. İkinci darım var mı da? Ne kesip okuyandınız? Müzik kesip de. Müzik kesip de okuyan. Müzik mağarıp kesip oldu da o çağda. Hazır A3'te neymiş kılıp atırsınız hemse? Hazır A3'te mi? Hazırmış Ürümcü Mağrib İnstitutu'da okudum. Bile maşhur var siz. Okuş bitiriş aldı da. Okuş bitiriş aldı da. Yakış yoktu o, yakış yoktu. Bunu dükkanımızın şu Mağrib İnstitutu'nun şu net okuşunuzu pütlegenden kiyin. Tekim ürle bir okuş nişanınız var mı yok mu? Bah. Okuş niyetim var. Okuş niyetiniz var. Ben okum. Çünkü avazınız okuşunuzu götürdük ya. Rahmet. Şarait bakya. Ama şu kiyin tekim yakış okup. Zikrak bir bilim egelligendikin. Hazır mı onu ait yakışı etip ediniz? Halkımız bir yaktırılığan nakışı bop gelişenizde közem yetti. Rahmet. Hem şundan kol işini ümit kılımız. Ümit kılımız. Kenki bas kışlağa muhakkak ötüp gitişinizde telektaşımız. Arama başlayalım. Rahmet. Bizden nakışımız bas kışıdaki 4. numarlık mayırımız özünün nakışını etip etti. Onda olsa kızgın alkışa olan ahirik mayırımız. Yani 5. numarlık mayırımızın sahneyi teklif kılımız. Merhamet. Kepsiz. Şundak yakınlık köyden birini ilip kepsiz. Tövende oturup şundak ayacalandık. Aydın, mınlandık, təsirlendik. Onak olsa özünüz bir kumuştur kutemsiz. Kim kendi? Bu nakşı əsli Özbek. Nakşının nakşı kentok. Şimdi bu ne var bizden nakşı
нақшымыз Ташмамат Батыр ағамыз оралған ке. Да болса өзіңізді бір таныстырып өтсеңіз болады ғой. Өзім Ақсу Абат наясыдан ісмім Мәрдан Қауыл. Қазір Шинжан Сәнәт институтының музыка орындаш кәсібінде оқып отырмын. Кәсібім ғажек. Кәсібіңіз ғажек. Ғажек. Өзбекше нақшы болғасқа сәл бір өзбекше бір гәп сөзледі ме осы өзбекше аралас, ә? Анам кедеп, балам кедеп. Нақшыны уйғурчыға өріп оқыған уақытта ұстап оқылып тікен. Ұстап оқылған, сіз үшін ұшында оқылаңыз? Мен үшін ұстап оқыдым. Мәселен, анам кедеп, балам кедеп деп оқысақ, сәл қиын тоқтам деке, яке? Етпекін анам кедеп, балам кедеп деп. Анам кедеп. Анам кедеп деп шық кетті де, анам кедеп деп оқылаңыз. Таз яқшы шықмайды кеді. Анам кедеп деп яқшы. Анам кедеп, балам кедеп деп. Әлекен, айтты бір тәсірлік яқшы нақшы етіп бәдіңіз. Мұшу музыка орғылаш кесіпті, ғажек кесіпті оқуатсыз. Фүтірай дейдіңіз ма? Ишке ерім жыл олды оқуат қылы. Ишке ерім жыл олды? Яны бүттірліғанға ишке ерім жыл ба? Яқшыпты. Онда осы фүттірген декен мәселен. Қайсыз кесіпті шоғылан шектамалы қыз жоғырақ. Құлчын мұшу ғажек кесіпті ма, яке нақш кесіпті ма? Кішігімдің чоң басам дадам. Тұтта жеп нақша етті деген тұқ, мен шөте әсір қам бұл үшін мөмкен. Дадамның тәсірді нақшу кенген бұрын. Тұтта жеп нақшу құйттым кейін, дадамның арзу үсті бөйте, ғажек үгенсен бұлтты еріп. Шын ол дадамның арзу үсті бөйте, ғажек кесіп үген өтті мән. Дадамыңыздың арзу үсті бөйте, ғажек кесіп үген өтті мән. Әсілі өзіңіздің Кейін ғажекін үйгендім, оның оң қызықып, яқшы үйгін өтімен. Әмді мұшу кішкеніңіздің нақшы етіп тәбей етілген аваз мұ? Бұя ке Әшінжан Сәнет институты оқуатым дедіңіз, аңчы мүші нақшы дәріс әппақтаныңыз мұ? Мәселі мұшы Әмірәгіл малымдағын дегендік. Яқ. Әппақтыңыз үшінді амы? Дадам азырақ үйгітіп қойған. Дадамыз Әке, яқшы үгініпсіз, жұнда шырайлық етіп әдіңіздің ақшын, авазыңыз мұ, жұнда сүшік ке. Әмі қаған бақаланы біздің бағалық ұстаза бәмізі, атықайшылық қоймайлы. Болды, рахмет сізге. Біздің бірінші бас күшті ке, 5 майырымыз өзінің нақсыны етіп өтті. Онда осы қаған майырыларының қызғын алқысыла өлін тәкіліп қылып, бағалық ұстазаның бағалығын алап өткен болсақ, мәрәмет. Бәс майырымыз мұ, өзінің нақсыны етіп өтті. Онда осы біздің бағалық ұстазаның бағалығын алап өткен болсақ. Бірінші номерлық майырымыз. Пакзат Елшат. Сіз мау педагогика институтыда оқиды екенсіз, музыка мұғарып кесіп дедіңіз, ә? Яқшы. Қызыл алма деген нақшын өкіпсіз. Бұл қызыл алма деген бұл нақша хелі жылладың бері кән қалқымыздың үші көп тақалған бір надыр әсерін алырсы. Бұл нақша елді езілған. Бұны жық, чоң сәнәткарларымыз үйтті, яш балламы көпләп үйтіп атыды, тойты көм сәнілерді, әйек отырш бір әләді, жық орылайды бұны. Дұтатан бірлі асас жәттім, ұшы мүлі музыка өлін үйтілді. Бұның пұрақшы шеверлері, ұшшақ пұрақшы шеверлері найты мұрек көпірек. Бұн әмді үйтмен деп нұрғы нақшыла үйтамайды. Бұның біраз мұшы шәкілдік нақшылаға, Мұшы құрылымы дек ағалар қызыққан, мұштақташтан яқшы көрдіған балла көп әрекетті бұл нақшын. Сіз бүгін бұның пұрақшы шеверлерінің шөлшілік чырайлы қалдыңыз. Рахмет. Бәк яқшы шықты. Рахмет. Асаз жәттін деген жағда мұшы қызыл алма деген нақшын найты толық орылдыңыз да бүгін. Рахмет. Әнді, азырақ әнд Мәқсіз тәрбе амығалығыңыз болшы мүмкін. Шүн үшін қызыл алма. Сүзік-сүзік сұла келді туған селеңла ла ауқаған. Айт нақшын кен создыға ерін ағы. Сүзік-сүзік сұла келді туған селеңла. Бір қыл шырыны сұлсын ағын. Сұмына ақырқы ұзал. Созған ағама қой, нақшы бір мысыра әйтіліп кейді да созылады қой. Шо құрғы қойады да ашқы. Тоғанды селебеттен кейін етін қойады. Тоғанды селеп қойып, тоғанды суы мұады да. Әшеріне біраз шырынылығырақ, біраз шырайлығырақ ауазынан елі өтсе, бұл
яхши чықты да бұл нәрсе. Бұл жерде бір дегет қылам. Қаға еді кеп жоқ. Шұндағы жақсы сәндік есіятларыңыз, шұндағы бірінші қытым сәндік шықтым дейсіз, яғни шұндағы тәмкінде сәндік. Үшінің ұмылық майырымыз. Шәліріңді Гүлзарай. Бұл құмыл нақсын. Бұл яман жүрке, ә? Бұл шырайлық нақсын. Немі деген жақ бұл құмылың мұшамыда? Мұшу біздің мұшу нава сәліміз бұл бүгін күн келдіше, жық мұшу құмыл нақсын етқан балла яман жүрк келді. А бірсі-бірсіздің шырайлық қашы бір мелодиясы яқшы нақсын айтшықпатты. Маның маң нақшыңыздың алдық, башылы жүрк мелодиясын алмапты Кейдіксі біраз жығырақ етілгеді, ә? Алдыдіксі бақыт алмапты көмі. Құмыл нақсының шеу пырақлары бұшында яқшы алдыңыз. Эқ, әйі деген елдіңіз үшінде келді. Сән есі атыңыз жақшы кен, құмыл қалық нақсыны бәкімден орылдыңыз. Рахмет. Сізгі мағатер осын. Өте жүді ұмырлық майырымыз Мұрадыл Абдусалам. Яшылық деген, яшылық намыл құрнақ епкепті. Бұл нақшыға карамет әжір сыңдырыпсыз. Немеш келген жағда? Бәз майырла мәйе келеді, мен бұл нақшыны бір қытып, үш күн болды, үш күн болды, оны бұл депіла. Чал тәңгірлік қалды бәз бір ішілар түпейледінде. Ма нақшы сыбайатында, ол башына етқан, мен башына шүнші декат қылдым. Бәк, яқшы тәңгірлік сіз ма нақшыға. Бұл нақшы сізге шүнші сыңыпты. Шүншілік яқшы тәйегірліқ, маңын рәсімі жұлзың сыңдырыпсыз да, мұнақшы орылдашта гәп йоқ. Шүншілік яқшы. Текісті бәк яқшы бұл оң. Маңын ақын текісті бәк яқшы. Сіздің үшін нақшы етіш сәвияраңыз ма? Бір қадар яқшы да, шүндақ яқшы муапық. На айты, муапық етлік орылдыңыз бұнақшына. Маң ақшы бәк тәсір әдің ақшама о. Мәм ауылған ашы өзбектің айтқынды да. Бұл мен балам үшін имарет салдым, кімлі үшін қойланы сойдым, кімлі үшін зор дасқанса тойланы қылдым. Анам үшін неміш күпәдім. Бұл ашы өзбек әдің ақшы ісімін, емін оқымаймын шықылып. Бір кәсет дендеді аңылғандым, яман чырайлық Uyghurçuk öğrüp yetipti o. Onu Taşmet Etkin'le anladım, sizden anladım az. Taşmet Batır Etkin'e. Evet, Taşmet Müşne Uyghurçuk öğrüp yetti dedi. Amelik'in nakşine madak ettiniz. Nakşine yetti. İsiyatınız, avazınız mı? Karametken. Evet. Evcilerim, şuncu geçti çıktı. Yok, şey etmedi. Hem mi olağa Ahmet Yarmus'un? Rahmetli Setka. Sekiz numaralık mahirimiz, Obul Talip Reşit. Өз ижадиетіңіздің сөйелмедім намлық нақшын епкепсіз. Авазыңыз юқыр аваз дайырысығы тәві, мұңы ба бір аваз кен. Нақшыным өз ижадиетіңіз бұғалық сәвәбідің мұ? Шүншілік есіятшан, яқшы орылыдыңыз. Рахмет. Нақшылық етек сөзлер мұ еніқ ұчық болды. Болса бұдың кейін, ұшы қиынлық дәретсі көбірек болған нақшыланы етеш, шу нақшыланы ижадиет қылыш yолыда текміздінің Аметтік болуң. Мақұл рахмет тұршыма. 300 номырлық мағеріміз Фәруқчан Әмәт. Құш кепсіз. Бұл басқышта құмыл мұқамлардың Гүлзарай, шәліріңді Гүлзарай намлық нақшын еп кепсіз. Авазыңыз мұ типік әрлә үйқыр аваз дайырсығы тәві, сілік, юмшақ бір аваз кен. Нақшыны мұ өз шеві пырақлары білән толық, яқшы орылыдыңыз. Болық мұ алайды мақташқа әрзейдігіне сәкні кейімлеріңіз. Шүншілік, яршымлық, қасылық ба бопты. Сізгі ма әмәт үлеймін? Рахмет. 5-ші номырлық майырымыз Мәрдан Қабыл, құш кепсіз. Аваз дайырыңыз кән, мұңы ба, аңылып тұрды тәрбиеленген бір аваз. Әқиқетен анала тоғырлық темі чықса, әміміз ая жаланмай тұралмаймыз. Нақшылымы шүншілік вайығы еткізіп, әқиқи чин есіят білен яқшы орылыдыңыз. Болып бұл нақшыдеке мұшын нәпәсіні контрол қылышыңыз алайды яқшы. Аваз үлмеде бұл неккен шарайып болса, мәқсіз аваз үлмеде тәрбейләсіңіз болуды, сізді бұл шарайып толық кен. Әміңлағы Ахмет тілеймен. Рахмет, әмірі көмалым. Рахмет, малым. 5-ші номырлық майыр.
Bayı başka mayırlığa Dilşatılar Emragül Naiti yakışı doğru bağlan verdi dedim bu. En beşinci numaralık mayır mı? Emragül mü avaz doğruluk depötte? Avazınızın ki şaraiti hakikaten yakışken. Avazınızın küsü, yakımlı, süzük, yukurtuven kısmı Naiti tekşi. Onun üstüge Nakşı'nın katlık yumuşak taraflarını bir taraf kıldığan müzikilik hissiyatınız mı? Naiti yakışı. Nakşı'nı yakışı icra kıldınız. Yani avazınızın ıstıkbalı bakken okusunuz buldu. Bu avaz kesbedi kançı köp okusa şunçı yakışı nakşıcı buldu. Bezle adli karaydı. Bu okuş digen muyum. Meşede Dilşat mı? Şanghay Müzik İnstitutu'da uzun yıl okugan Emragül mü? Şunda okugan. Okugan nakşıların kesbi hayatı uzun buldu. Bu terapki dikkat kıp okusunuzu unutkunlar. Болды, рахмет сізге. Онда болса, тамашбын достар. Бүгінгі 5 майырымыздың ішінде қайсы майырымыз әптілік жұлдызымыз болады? Şu майырымызды парас баққан болсаң да, тоғры парас қылған тамашбынымызға мүкапат бойымыз ба? Тәлелік тамашбынымыз не Шинжаң Юллы халықарасы өлчектік şirkетте әмілеген Юллық маркасындағы ярышымдық костюм билан мүкапатлаймыз. 2-нче номерлік майырны чемпион боламын деген деп ойлаймыз. 4-нче номерлік майыр бірінші болды деп ойлаймын. Мен 5-нче номерлік майырны бірінші боламын деген деп қараймын. 1-нче номерлік майыр бірінші болды. Меніңше 3-нче номерлік майыр бір қатымлық мұсабақада үзіп шықты деп қараймын. Юқорда 5 нәпер майырымыз мы өзінің нақсын айтып өтті. Онда болса төменде отырған тамашабын достарымыз қолыңларға билет ташлағышны іліп, өзіңлар ең жақсы көрген майырға билет ташлашны бастасаңдар болды. Каналны жоқ кім айтқан қысқаландыкен нәтижесіне бірлікті көрмей. Онда болса қолыңларға билет ташлағышны іліп, өзіңлар ең жақсы көрген майырының рәтімігіне жоғары аваз толап, өзіңлар жақсы көрген майырларға билет ташлағышны болды. Онда болса билет ташлаш басланды. Mahirlarının neticesi mi kep çıktı? Onda olsa kenarlar örülüp, neticelerini körüp baksanlar buldu. Şimdiki baskışımızda muhabbetli kadem koyan mahirlarını kızgın tebrikleyiniz. Tüven güçü bizimki, şimdiki baskışımızda değerli kutusanlar buldu. Merhamet. Bayağı şimdi daha yaş dileklentiligen ben, muştum olan tuncu kettim kadın hiçbirisi, tuncu kettim senet hayatı. Ağzını başlayıp siz. Terim yaxşı olup gitti dedim. Ağzımda sahaya çıkıp gitmeye kaptı. Hem de bu şu vakti ki hem de hissiyatlarınızı köylülük sözünüzü anlayıp ötümüz hem de. Erkanlık müsabıkıda yeniş yeniş buludu. Ben bugünkü müsabıkıda hem çokum neticeye erişime edip kegen. Onda bu maydığın iş bu maydığı herkes. Neticeye erişime edip kegen. Neticeye erişime edip kegen tanış. Ya çokum birinci bulma edip kegen. Çokum birinci olum deyip gelgen. Eptilik çokpan bulma deyip gelgendim. Ligin netice onda bulma kaldı. Bunun için ki hayatımda tıkım tırışıp tıkım yakışın etni nadir nakşınını hıtken kala kalmış olsun varsam şu minu en çok mazlıyım. Ligin netice muşta bu kaldı hem de muşu nava programımızdan bugünkü sana katlaşkan mayırlama birbirden sarkılken Naati çıraylık nakşılarını itip edemde neticem işte bu kaldı. Lekin bu sizin ki bir senet hayatınızdan ahırlaşkını ya kimse toktap kalan hemen koyduğunuzu debettiniz. Hem de siz bu mektep pütürüsü aldı turup siz. Belkim bunun dikin ki hem de sahneki tuncu kitim kadem besi aldınız. Bunun dikin tekimci kademlerini besip belkim halkımız yaktırılgan bir senetçimiz bu kılışınız mümkün. Hem biz şunda ümit kılımız. Bağırlık tamaşbılla şunda hala görürüm ben dostlar. Siz kim rahmet? Yığır köme yan bir kitim pırsatla uz katmış birersiz. Kaçalım. Rahmet Paksat. Kızgın alkışla bilen Paksat'ını uzun koygan bolsak. Onda olsa biz keyinki baskıçımızı ötüp ketken bolsak. Bizden keyinki baskıçımız Kıyırımdaşla. Merhamet. Bahane, özüm oyla minin baharım.
Ubaljan, aldıdan. Kayırmışsınızdan konuşturup etken bolsunuz bu kayırmışsınız. Navaqilik yönü aldı. Bir qaytim aptilik yıldız bolğan, keyin yan bir kayırmışığa Ubul isimli kayırmışığa çıkış bergen bu Ubul isimli ballaqlı kayırmışığa çıkıp çıkdığa oxşaydı. Bir konuşturup etken bolsunuz. Bu yaq menin yaqın dostum, hem kesipleşim, hem karlaşqıçım ismi İbrahim Anwar. İbrahim. İbrahim qarşı aldınız? Qarşı aldınız. Rahmat. İbrahim көніп тұрып алды, біздің наваға. Тіш докторлығын қылып отырсыз ба, өзіңіз нақша қылып өте кеттіңіз ба? Қылып отырмын, тішіңіз ағырып ашмамда. Тішіңіз ағырса берем. Іште зірқи уақытларда. Жолда қақтан тұтылдылам давалатамыз ба? Яқ, бүгін достым облыс алып, нава программасына қатынасты. Бұл үшін жапакеш ижадиетші, ижадиетлеріне мүсәнді. Nava programımız arkalık tezler kiranı kekiyorum ellerge son zamanda ya arzusundan geldiği şu anlen benim evimden de bulup yardım kılaydıp bir kişi küçüğüm çıkarıydıp böyle yardım kılaydıp rahmet rahmet Obulcan sizce icadı dedin biraz kital beğen akcan yok bana beğenme adı da bu çoğun sizce beğenme de bana yok bana da yok boya dostlarımın hepsi gibi birkağı bir vatettin de poytu atattığı bu yak özüm icat etkil demez mi? Minin icat etkilerini yaratmaydı. Bir kısımlar bir kısımdan acit yok. Yaratmaydı o? Doğru. Yorta, şunda yapsa icat etkilerini yaratmaydı. Bek yaratmaydı, bana beğenmeydi çoğu. Başkanı sok şapamalı mı değil? Yakay gözün kısı atı da. Gözün kısı atı da. Rahmet İbrahim. Yani bir kettim kıyırındaysanız okulla bizden sehtemizi kep beğeninizge. Makul rahmet. Rahmet. Kayıttınız mı? Makul emsi. Oldu rahmet. Obulcan sizge mi köptün köp rahmetin ayeti çok düşkün bir narsa ekip size. Kırgınlısınızdan, kırgınlısınızdan davalardan çıkıp çıkıp kalkıp şöyle aldırış kaydı. Siz mi? Tüven geçip arama kaçtıysanız. Oldu rahmet. Rahmet. Obulcan mı özünün ki kırgınlısıyla naksını eğitip ötü, onda olsa kızgın alkışla bilen yeni bir mahirimizini özünün kırgınlısıyla bilen seknik teklif kulağın bulsa. Merhaba. Rahmet. Ayrım yollar var, ayrı dut
derir Hey tam düşler tam düşler Hey şirin düşler şirin düşler Derizlerde güzel nakışlar Hey hey tam düşler tam düşler Фәрухжан, бұл үш жігіт үлін қанда таңтышып қалдыңыз әмді? Бұл яқы оса әмді әкем болуды. Бір үртілік әкем болуды. Әкем болды? Таңды мәтлік екен. Ақы ағиынләдің. Ақы ағиынләдің тіқе? Өзі Шинжан Сәйт институтының чоңлан мағарып кәсбіді оқиды. Чоңлан мағарып кәсбіді оқығалық үшін ақы қылыман бұған сәз? Қайсарджан, біздің Нава программызы қатынышып әптілік үлтіз болған Махирміз. Қарсы алыңыз Қайсарджан. Бұл яқы болса, ісімі Әсәрджан қолмылды ке, бұл оқыған сауады ішім. Сауады ішім. Әзір өзі Шинжан университетті оқиды. Аяқ болса, Мәмәтжан, менің отыр техникумдік сауады ішім. Бұл болма әзір Шинжан Сәйт институтының мұқам орылаш кәсіпті оқиды. Мұқам орылаш кәсіпті. Нава қатнашқан ма? Қатнашқан. Майыр болып қатнашқан? Нәтижеге ерішкен ма? Төртінші басқышқа беріп жалын кетті. Қызықшы өткені. Төртінші басқышқа беріп жалын кеткен. Микрофон тұтың ағызыңызға. Бұнан кейін әмді кәмемсіз, ямалақ қалдыңыз ма бізден? Келеме? Қатнышқа ялыңыз ба ма, ек ма? Тәйірлік қалды ма? Тәйірлік қалды сіз үшінді ама? Қызығын қаршалымыз. Яны бір кеттім қатнасыңыз болай бірді, Нава сәхніміз. Мәл төртінші бас құшы алыным кеттен, яғы бірінші бас құшы алыным кеттен. Қарсы әлі бірді, әмді ма азыр программыз үш бас құшы олды, үшінші бас құшы да десеңіз ма сәт тұрды үші. Шоң алды бұда чемпион болышқа бір бәл бағылап келен. Фәрухжанның қайырында сірі. Қайсыңланың әмді Фәрухжанға бір көңіл сөзіңіла ба, аңлап еткен болсақ. Фәрухжан, менің білен отырттың құнекем уақытыда үш жыл бір етақ дейтіп, үш жыл бір сыныпты оқып, үш жыл бір қатшы тамақ еп. Бір қатшы тамақ еген маш келіңла? Әшінді ақ тегім болды. Әжеп кейіншілікті өтіпті керек болды. Үшіншілік еркінді мәкчі. Үшіндім, үшіндім, чақ-чақ. Достымның бұндан кенке, сәнәт аятының оңышлық болышыны, еңі-еңі нәтижелерін қолғы келтірішіне өмет күлімен, бүгін бұл чүкім яқшы нәтижелерін қолғы келтірді деп ойлаймен, достымны мұбарықлаймын. Фәрухжан деп ата айтан, Нава сәхнімізге қатан тәсір қып бәйгін алағы көптің көп рахмет етіміз рахмәсілеге. Бұл Махирімізмі өзінің нақсын етіп болды, онда болса кенгі Махирімізді қызғын алқы садаларымыз білен сәхнеге текіп қолымыз. Қане, мәрхәмәт. Мәрхәмәт. Қырындаш біз шын қырындаш біз, бір елгіз бір қалыбын болған. Қара күз біз қапқара қаш біз, қырындашлық мекірге толған. Қара күз біз қапқара қаш біз, қырындашлық мекірге толған. Тәңірі тағдек атамның бәсі, көтірілмес садесім дейін. Тарқылмайды рәқтілер қастейін, түспірмейміз әр чақ бісім дейін. Қырындаш біз, қырындаш біз, мұхаббәт мекірге толған. Қырындаш біз, қырындаш біз, мұхаббәт мекірге толған. Қырындаш біз, қырындаш біз, гүзел әтегі ел алған. Қырындаш біз, қырындаш біз, гүзел әтегі ел алған. Қат көңіміз анам көңіде, шүнче сүзік шүнчілік апа. Көңіміз анам көңілдек, шүнче сүзік шүнчілік апа. Сілер үшін алқанда жүрек, шуңа аққан сүбі таңғы бар. Сілер үшін алқанда жүрек, шуңа аққан сүбі таңғы бар. Қырындаш біз, шын қырындаш біз, таң қой
қойныға біздің бәқтіміз. Қырындаш біз үшін қырындаш біз. Қан қойныға біздің бәқтіміз. Қара көз біз қап-қара қаш біз. Аппақ болсын лекен бәқтіміз. Бақ болсын екен бәқтіміз. Керімдаш біз, керімдаш біз, мұхаббет мекеге тұлған. Керімдаш біз, керімдаш біз, бізәләтегі ел алған. Керімдаш біз, керімдаш біз, мұхаббет мекеге тұлған. Керімдаш біз, керімдаш біз, бізәләтегі ел алған. Керімдаш біз, керімдаш біз, мұхаббет мекеге тұлған. Керімдаш біз, керімдаш біз, бізәләтегі ел алған. Керімдаш біз, қош келіпсіздер. Алдық келейлі. Қайрымдақта қайрымдаштарыңызды бір тоныштырып берсеңіз. Болды. Бұяқ Умран Ғолжыдан бір ятақтық сауат ішім. Бұяқ Мұрадыл Ачыштан бір ятақтық сауат ішім ұқсас. Қош келіпсіздер. Қош келдіңіз. Келген қадамаларға көптен-көп рахмет. Рахмет. Біздің қайрымдаштар басқышымызға на айтып келтіріп, қайрымдаш біз деген нақшыны деп келіпсіздер. Нақшаңларға мені бұқтым. Рахмет етіміз. Рахмет. Қонақ болса қайсыңла жүрек сөзіңлан дейсіле. Ассаламу алейкум. Барлық тамашабылар кешігіңе қайырлы болсын. Мен бүгін біз ағайынымыз Мұрадылдың қарындастар сәйіпсіздік номерға бірге шығып әмкарлашып тұрдық. Бұдан бұрын ма біз осы Мұрадылдың кешіліктері болсын мәйлі. Сәнәтке фаалиятлар болсын бірге әмкарлашып, бірге ортақтасып келіп отқан. Бұнды кемі ғам Мұрад білен білі сәнет жағызды, білі тарақ қып, білі бұнды кемі ижадетлерді болсын, білі әмкарлышып, меншімізға, тілектешіміз әм бұнды кемі кішілерға Мұрадының оңғышлық сәнет сағызырке кішілері ұқтықтылаймыз. Рахмет! Рахмет! Әмкінің күрәлігі етірі кәнісілі әміңла. Болды? Рахмет сілеге! Рахмет сілеге! Онда болса, кейінгі майырымызды сәхнегідегі қолымыз. Рахмет. Рахмет. Керім шаңыз бір тоныштырып өтемсіз. Бұяқ, достым, досымын Ділнұр. Шинжан педагогын орысыда, ұсыл кәспеді оқиды. Ұсыл кәспеді. Қараш қолышында чырайлық ұсыл ойнығандырлан білген тұқ ұсыл кәспеді оқиды кәді. Онда болса, керімді шаңыз қандақ өксіз бұрыңыз бар. Қырындышымның мені яқындың қолылап, маңа яқшы әм нәпәс ол ярдам қығынға, шынке оңында рахметімді білдіріме. Рахмет, рахмет. Рахмет. Ділмұрының Мәрданға жүрек сөз бағым кей, ұқым кей? Мәрдан жаңын кей, әм кейін кей, үшілерінің ұтық бол жетілейме. Түгіде? Рахмет. Бұның дүкен әмді Мәрдан давамлы Ойна прәмсіз? Бірден тұрп ойна прәмсіз, ә. Болды, рахмет. Сіләнің мұқыжылқым айлы, сіздің мұқыжылқым айлы. Рахмет. Ойна пәген ұсылаңызға, өзбекші ұсылаңызға көптен көп. Рахмет, түйәңгі түшіп, арамаға сөзіңіз. Қайрындашылап бас күшіміздікі әң ақиқым айырмы өзінің нақсыны етіп болды. Ондап болса, қалған үш нәпер майырымызды сәхнеге тәкіп қолымыз. Рахмет. Онда болса, біздіңке қайрындашылап бас күшіда төрт майырымыз өзінің қайрындашылар білен Нұмырлығын көсіп өтте, онында осы балық ұстазырмыз, бұл төт майырымызға қандырақ, бағаланы берді кебір аңлап өткен болсақ. Ишкенжі нұмырлық майыр, юқырда бағарым, намлық үзбекшіні үзләшіптірген нақшыны өзінің қайрындышыла ижра қылды. Яқшы ижра қылдыңыз. Әнді сіз бір ижадетті, бая ижади нақшыңыз тоғырлық сөздіңіз, бізмі тоғырлық пікірлен бәдіқ. Әнді ижадиетті болған декен, ішкі кішілік нақшы етқанда чоққым, о нақшының аккордтылық қысымын, яны аккорд гармониялық алайлығынды намайан қыған болсыңыз, текімі яқшы боларды. Чөнкі тәләп башында. Ішкі кіші еті декен, чоққым ішкі кішілік ауазын ипады қылық іші керек, шындақ мұ? Тоғыр, тоғыр. Онда болған болса, нақшыңыз на айты. Яқшы болған болады. Мұш тәрәпләк дәкәт қысыңыз болды бұның декен. Болды, рахмет, дәкәт қылай. Үшінші нұмырлық майыр өзінің ке төт керіндіші білән
Tengkuşlar namlıq naqşını naik yaxşı icra kıldı. İcra kılış əmeliyeti yaxşı. Bırak naqşanlarının kəyfiyyatı intayın türen. Naqşanlarının andı kere tengkuşlar boğandıkın çoğun tengkuşlarının ki ifadıkıga naqşısı da cesaret buluş gerek. Ruhi ilham naqşanlar türen bu qalgan. Bunun dikin төрт киши нақша айтқанда чоқым аккордлық ипады билан яна жаллығырақ нақша айтсаңлар тәхім яхшы болды мұш тараплай кетіп кетті 5-ші нөмірлық майыр әнді кәсіби нұқтадан сөзілгенімізді авазыңыз хақиқатан манақшыдан айты яхшы тәхім яхшы ярқын жары қылынды ипарланды бұ нақшыңыз аш өзбекистанлық Азатбек Азатбекіні Ауаз, нақша етіш ұслобыны дорап айтқандық етіпсіз. Шо айтқан нақшы құдай ма? Ха, Азатбек. Яқшы нақша бұл, нақшы, яқшыны, немі нақшыны яқшы ижра қылдыңыз. Әсілі бұл нақшыны ұйғыр тілді етсіңіз тәқімі яқшы болады. Бұнда ұйғыр тілді нақша айтқалла жық қой азыр өзбекші нақшыларын. Мәселен, Зылайханың ке ділімні ұғыртты, ділімдікілер деген нақшыны еқінді бірсі Bir ayal etti, uygur tıldı, naiti yakşı icra kıttı. Bunun tesir dayıtısı mı intayın ken yakşı buldu. Bunun dike muşu, eğer üzünüz yakşı görsünüz, çetelinin başka milletlerinin ki, bizgi yakışılık boğan nakşılarını, öz dilimizle eşsiniz tekimi, nurgun halkımız onundan istedik sokalıldı. Uçakta siz resmi, terbiye ve ehmiyeti iyi işgıgan bulsuz da. Müsterepler dikkat etsiniz buldu. Peki Nakşin'in naiti yakışı icra kıldınız. Hem onlara rahmet yer olsun. Rahmet Alınızka. Rahmet. Şimdi numaralık mayır. Avazınız var mı? Bek yakışı. Yoruk. Şunçilik caranlık. Bek yakışı. Tüsçü avazın tüsü renk. Acayip yakışı. Siz bir kes bir nakşı buluşu. Layıkken siz. Rahmet. Buldu. Rahmet Lişetka. Rahmet. Bahalıkı çok ustazlarımızı rahmet. Көрватқанлар Үрім телевизия станциясы белән Синҗан ва Сиот мәдәният тарихчылыгы бирлектә уйыштырган Кызыл калы витаминлы куәт исемлеге алайды һәм кырлашкан яңа нава программасы. Безнең кырымдашлар басучыдагы маяклыгыбыз мы өзенке кырымдаш белән номерын көрсәтеп бетте. Хәзер тамашабын дусларның билет ташылышы нәтиҗәсендә маһирларның нәтиҗәсе килеп чыкты. Каналны үткәм әйткән кыскыйландыкы нәтиҗәсен бирлектә көрәбез. Bunda kosa tamamış bunu dostlar kolonlarla bilet taşı toksin elip özanla yakış köygen mahirlerinin rap numarını yukarı bazı dolap özanla yakış köygen mahirlerle bilet taşı sanla bulundu. Bunda kosa bilet taşlaş. Başlandı. 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 Малырларның нәтиҗәсе мо кеп чыкты. Унда булса кайнаңларга өрлеп нәтиҗәләрне күреп баксаңлар булды. Хәттәдә бер йолдыз баскычыбызга муаффакиятлек кадам койган маһирларны кызгын тәбриклейбез. Тәбриклейбез, мөбарәк булсын. Кейинге баскычыбызга таярлык булсаңлар булды. Мәхәббәт. Мошы баскычта чыгып китеп калам һәм дип уйламаган лекин, ә? Ә? Анда мусабакат дигәндә яңгыш, яңгыш булып торды анда. Уны ма ойлышып койыш кирәк анда. Siz kaysi mektepte okudun diye anlattın mı ya? Şincan Sanat İnstitutu. Şincan Sanat İnstitutu. Anda mektepte tutuyorken, kandara bir arzu olurunuz anda hazır olmuş da biz mektepte tutuyorsalı da bir oylap koymuş o anda olsam anda olsam da. Şu bir arzu olurunuz ne işe alırınız bir anla bakım kere oturdu. Hem de özen bir risoluk kesme dostum anlayken nakşığı boğan her süsmenliğin mazırı çıban. De benim Arzuyum basamış mektep tutuyorken, mektep okuş yeryanda avaz ilminin dersi elip, özellikle kemçiliklerini tuluklap. Hem de şu mektep... Yakşı bir rejissor, yakşı bir nakşçı, oğunuz uçuna. Rahmet. Biz muşunda kuluşun için dilimizden ümit kılınız. Hem de muşu nava sahnesi durup, benim mandak arzuyum ba, mandak bir nişanım ba, digininiz. Mişeydeki 3-400 tamamışı bongar, şunu dağla biz gibi egen verdiniz okuludu. Muşu mektepni okuş çereyinde arz olurunuzun ki mektep fitte geldi kim olsun ya ki okuş çereyinde olsun emel geçişini Çin dilimizin ümit kılımız. Rahmet. Rahmet sizge. Rahmet. Kızgın alkışla olan Ferruh Can'ı uzun koyan olsa.
Siz yaxşı görən Mahir Nava səhnəsindən xoşlaşqan bolsa heç qısı yox. Özünüz yaxşı görən Mahirdən rad nömrədən aldığa 33-nü qoşub 106-866-19-a qısa uçur yollaş arqılıq özünüz yaxşı görən Mahirni Nava səhnəmizə yeni qaytırıb gələ alaysınız. Qeyrəndaşlar ötkilmə naytı müvafiqət qaldı axırlaşdı. Ondaq bolsa ən axırqı basqıçımız Həftədə bir yıldız. Mərhəmət. Almasam gözlerimge delmirim Eyt almasam sözlerim neyimini Yat almasam keçeler iyi dolgunum Aşklığım etmeysem sana ne olayım Yat almasam keçeler iyi dolgunum Aşklığım etmeysem sana ne olayım Mehlendin aylını Kitelmesem ne kılay Sana atak gül üzüp Bir almasam ne kılay Risalinge telmürüp Yitelmesem ne kılay Şahsadı bu düşünge Girelmesem ne kılay Aşkandı bakmaz bulsan oğlunu Köymezsedim parağında dolgunu Cöydüp seni içlerimden uygunu Tapalmasam ettin canan ne kılayım Cöydüp seni içlerimden uygunu Tapalmasam ettin canan ne kılayım Saçların mi tal tal kılıp Şok gözlerin kıya bıkıp Jürgünge atan sen hey Kirpigin mi okya kılıp Üzümünü dörtdök kılıp Jürgünge kaptak kılıp Üyünge elçe ilip Kirelmesem ne kılay Yüzümünü dörtdök kılıp Jürgünge kaptak kılıp Üyünge elçe ilip Kirelmesem ne kılay Üyünge elçe ilip Kirelmesem ne kılay Kirelmesem ne kılay Küylerimni mumlarga başla Küzlerimni esrette yaşla Süygün keldi sizni bağışla Ana, ana Ketkeş bağrınız Şu muhabbet tartip neydinli İtmak için keldi Yeah.
Zeyran men, har men navada Ana, mini oğlum demey kalsınız Zeyran men, har men navada Ana
айри. Әмісі бағалық ұстазларының бір бағаларына аңлап өткен болсақ. Ішкізі номерлық махеріміз Обыл Талып, бұл басқышта нәқылай намылық өз ижадетіңізді әпкепсіз. Нақша үшіншілік жүшқын яқшы етілді. Бірақ, нақшыдегі бәзі авазлар қазы дәл орнығы дәсімей қалды. Демек, нақшыдегі авазының юқырлығы етілғанда тазы өлчемлік болмай қалды. Бізге ашта аңланды. Шоңа әмді бұның үшін чоқымшы аваз ілмеді мәқсі тәрбиеліш кетуді. Мәйлі нақша адды я қиылық дәресі болсын, чоқым аваз ілмедің тәрбиеліш керек. Бұл мысал аштақ аваздың жұқыр ерді тазы орының дәсімей нәпәс етмегелік сәбәбідің ашта болуды. Шоңа бұл дейкенге іштіріңізді ұтық тілеймен, давамлық тәрішім. Әшіл зұмырлық майырымыз, Мәрдан Қауыл. Айрылдым, намылық нақшын епкепсіз, нақшынымы толып ташқан естият білән, әгітмелеріне толымы мүкәммәл етіп бәдіңіз. Апырын сізге. Амәт тілеймен. Рахмет, Әмірі ғылмалым. Әтөтіші номырлық майырымыз Мұрадыл. Нақшы ана деген нақшым яқшы орылдың. Найт ұмдан естиятлық ұмдан болды. Афьяновым яқшы шілінді. Шықанлы яқшы әмірдәмінші музыкалы. Амәт тілеймен. Әртіз бір үлтіз басқышымызда біздіңке үш майырымыз өзіңке нақшыларын етіп өтті. Онда оса программымыздың бірінші басқышыда мүші үш майырымызды әртіз бір үлтіз болуды деп парас қыған тамаш бұла орынладың бір тұрпайген бұсанла. Тәлейлік тамашыбынымызды Шинжан Юллық Хәуқарасы өтчекіп шерікті тәмірліген Юллық Марксидеге ярышымлық костюм білен мұқапатлаймыз. Нова программамыз yol қойылғандан та азырғыча хәптілік, айлық, йыллық чемпион болған әрбір достарымызға қымбат соғы бұйымларымызды беріп келатымыз. Ондақ болса, әгер Махиріміз хәптілік чемпион болып таланса, Гөһәр Дияр Соучек шеркетті әмілеген Олтын Дияр маркалық сұлтазығыч білен мұқапатлаймыз. Әгер Махиріміз йыллық чемпион болып таланса, ханым қызларымызның гүзәлік үшін өзіліксіз ізініп келуатқан Шинжан Өсінігіл Соучек шеркетті бір машина білен мұқапатлайды. Мұшы мұнасуат білен, біздің ұзындың бұян қолап келіп отқан, шындақла менің кемім тәмірләп келіп отқан, Шинжан Юллық Халықыра Соды Шеркетіге алайды рахмет етіміз, рахмет сіләге. Шынан білен бірге, яны, қызры ясетчінің кемім тәмірліген Адыл Созсары 2-кінгі қабет Гүлім Той Мұлазымет орны. Шындақла, менің кермім нықылған Дженуби Тенечілік бұйолы 236-кінгі нұмыр Рохсар Өсін Гүзәлләштір салонуға алайды рахметімізді етіміз, рахмет сіләге. Ақырды біз программымызды екіндің қолап келіп атқан Шинжан Өсінігіл Соды Чекік Шеркеті, Құшалық Соды Чекік Шеркеті, Юллық Халқара Соды Чекік Шеркеті, Диван Аяқ Шәһәрдісі 4-кі қабатқа жайлашқан Мұхлисе Гүлчілік қатарлық орыларға алайды рахмет етіміз, рахмет сіләге. Рахмет сіләге. Біздің аптада бір үлтіз басқышымызге үш майырымыз өзінің нақсыны етіп өтті. Онда қоса алды білен біздің тарат қола вәкерлерімізді елетасияшық тәкіп қысақ біздіңке Үшкенші нұмырлық майырымыз Мұрадыл Жанға өзің қолыды ке, 10 нұмырының бересін қалайдыған тарат қола вәкелері тақтанланы көтеген бұсанла. Бір? Бір. 10 нұмыр мұбарек ұсын. Мұбарек ұсын. Біздің 4-ші нұмырлық майырымызға қолыды ке, 10 нұмырының бересін қалайдыған тарат қола вәкелері тақтанланы көтеген бұсанла. Бір? Бір. Үшке. 120 нұмыр мұбарек ұсын. 5-ші нұмырлық майырымызға Мәрданға қолыды ке, 10 нұмырының бересін қалайдыған тарат қола вәкелері тақтанланы көтеген бұсанла. 1, 2, 3, 30 нұмыр мұбарек ұсын. Бәген нұмырлығынлаға көптің көп рахмет. Ондақ болса, төвен ұлтуған тамашыбын достырмыз, қолыңлаға билет ташылық үшіне иліп, өзіңлар әң яқтырған Махирға билет ташылсаңла болды. Билет ташылаш башланды. 10, 9, 8, 7, 4, 3, 2, 1. Мұбарек ұсын, мұбарек ұсын. Мұбарек ұсын. Біздің бүгінгі әптілік үлтізіміз Мәрдан. Мұбарек ұсын. Мұбарек ұсын. Онда қоса біздіңке 5-ші нұмырлық майырымыз Мәрданның бүгінгі әптілік үлтіз болды деп арасқан тамашыбынымыз.
Орныңызды тұрған болсың, сізге мүкапат бойымыз ба? Тәлелік тамашыбынымызны Шинжан Юллық Халықарасы Өтчек Шеркетті әмірліген Юллық Маркесідеке ярышымлық костюмілі мүкапатлаймыз. Мүбарек болсын! Мүбарек болсын! Программызды қолығыныңызды көптің-көп рахмет! Онда қоса бағылық ұстазаны бүгінке біздің әртілік үлтізіміз үшіндақылай ішкенше үшінші болған махерлерімізға лонқыны үшіндақылай гүл дәстілерін еткізіп беріш тәкіп қылымыз. Мәрхәмәт! Мәрхәмәт! Алқышларда көкләйді ұнава Әрмішлерді көкләйді ұнава Әзәлдің бар Yemiş yemiş, suyun kendi küleydu damla.